Әлемдік авто өндіріс саласында тағы бір жанжал. Бұл жолы жапондық Mitsubishi Motors көліктерін сынақтан өткізу кезінде жанармай шығынынан кемшілік табылды. Соның салдарынан Mitsubishi және Nissan брендтерімен шығарылатын 600 мыңнан астам темір тұлпар жарамсыз деп танылуы мүмкін. Ал компания жетекшісі кеткен кемшілікке байланысты кешірім сұрады. Бүгін қор биржадағы Mitsubishi акциялары 15%-ға төмендеді. Естеріңізде болса, 2 жыл бұрын Оңтүстік Корея Hyundai мен Kia Motors авто өндірушілері де осындай жанжалға тап болған еді. Ал бұл тестілеу нәтижесінен кейін Volkswagen көліктерінен ақау шықты. Жанармай шығыны туралы сынақ нәтижелері дұрыс емес болып шықты. Көрсеткіштер тым жоғары белгіленген. Оның үстіне тексеру тәсілдері Жапониядағы талаптарға сәйкес келмейді. Біз өз тұтынушыларымыздан келтірілген қолайсыздықтар үшін кешірім сұраймыз.